Еліміздің жалпы ішкі өнімінің өсімі жыл басынан бері 4%-дан асты. Экономиканың барлық жетекші салаларында оң үрдіс байқалып отыр. Құрылыста 12%-дан астам, саудада 7,5%. Өңдеу секторында оның ішінде машина жасауда 18%-дан артық. Жеңіл өнеркәсіпте 19%. Бұған жеңіл машина жасау, фармацевтика салаларындағы қарқынның сақталуы өз септігін тигізді. Сонымен қатар сыртқы сауда айналымы да ұлғайды. Бұл көрсеткіш 70,5 миллиард долларды құрады, ал экспорт көлемі 43 миллиардқа жуық. Иран ет экспорты бойынша Қазақстанның басты серіктесі. Отандық ет өнімдері бұл елде жоғары сұранысқа ие. Бүгінде Ислам Республикасына апта сайын 40-тан 60 тоннаға дейін ет жеткізіледі. Алдағы уақытта жергілікті билік Қазақстаннан ет импортын арттыруға ниетті. Айта кетейік, қазан айында Қазақстан мен Иран Ислам Республикасы арасындағы еркін сауда келісімі күшіне енді. Демек, Қазақстанның 800-ден астам тауарына салықтық жеңілдіктер жасаған Иран мен сауда саттық қыза түспек. Осыдан бір жарым жыл бұрын Қазақстаннан қой етін сатып ала бастадық. Жамбыл облысында қасапхана таптық. Оған инвестиция құйып, заманауи құрал-жабдық сатып алдық. Сонда мал сойып, етті қаптап мұздатамыз. Бүкілі санитарлық гигиеналық талаптарға сай өтеді. Нәтижесінде жоғары сапалы өнім шығады. Ет тез дайындалады, дәмі де керемет. Егер ет өндірісі өнеркәсіптік деңгейге шықса, бағалар тұрақталады. Ал бұл бәріне тиімді. Қазақстан тамаша табиғаты бар, бай ел. Онда өсірілетін қойлардың сапасы өте жоғары. Үкіметтің қолдауымен Қазақстан бұл салада үлкен табысқа жетеді. Дүниежүзілік банк пен Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігі 2020-2024 жылдарға арналған мал шаруашылығын тұрақты дамыту жобасын жүзеге асырады. Жоба қазақстандық шаруаларға аймақта басты ет экспорттаушысына айналуға мүмкіндік береді. Осы мақсатта Дүниежүзілік банк 500 миллион долларға жуық қаржы бөледі. Жоба агроөнеркәсіптік кешенді дамыту жөніндегі мемлекеттік бағдарламаны және етті мал шаруашылығын дамытудың ұлттық стратегиясын жүзеге асыруға септігін тигізбек. Кредит Всемирного банка будет в развитии вот определенных индикаторов этого. Дүниежүзілік банктың несиесі нақты бір индикаторларды дамытуға беріледі. Мысалы, ауылдық жерлерде жаңадан шағын және орта шаруа қожалықтарын құру, шағын және орта кәсіпкерлікті оқыту арқылы етті мал шаруашылығын дамыту. Бұл ветеринарлық қызметті жақсартады. Ет өнімдерінің сапасын бақылауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар жоба аясында жайылымдық жерлерді, жемшөп қорын жақсарту үшін де инвестициялар қарастырылған. Инвестиции для улучшения пастбищ, для улучшения кормовой базы. АҚШ өкілдер палатасының барлау комитетінде президент Дональд Трампқа сенімсіздік жариялау ісі бойынша алғашқы тыңдау өтті. Конгрессмендер АҚШ-тың Украинадағы елшісінің қызметін атқарушы Уильям Тейлор мен мемлекеттік хатшының орынбасары Джордж Кенттен жауап алды. Процедура барысында барлау комитетінің төрағасы Адам Шиф те өз пікірін жеткізді. Оның айтуынша, ақ үй басшысы АҚШ-тың ұлттық қауіпсіздігіне қауіп төндіріп, өзінің жеке саяси мүддесіне қол жеткізуді көздеген. Австралияның солтүстік шығысындағы орман өрті әлі жалғасып жатыр. Табиғат апатынан тағы бір адам көз жұмды. Осылайша өрттен қаза тапқандардың саны 4 көз жетті. Жалпы жаңа оңтүстік Уэльс штатында 61 өрт ошағы тіркелген. Лаулаған жалын 150 үйді жалмаған. Өртті ауыздықтауға ауа райының қолайсыздығы көп кедергі келтіруде. Билік штаттың солтүстігіндегі 8 мекеннің тұрғындарын эвакуациялау туралы шешім қабылдады. Австрия қар құрсауында қалды, салдарынан жергілікті билік бірнеше өңір тас жолындағы автокөлік қозғалысына шектеу қойды. Себебі бір тәулік ішінде 40 сантиметрде ақ ұлпа түскен. Бірнеше қалада мектеп пен балабақшалар жұмысын уақытша тоқтатты.
АҚШ конгрессінде Қазақстанның достары тобы құрылды. Осыған орай ресми іс-шара ұйымдастырылды. Оның тең төрағалары болып конгрессмендер Стив Шабат, Грегори Микс және Роберт Адерхольд бекітілді. Топтың құрылуы Қазақстан мен АҚШ арасындағы стратегиялық әріптестікті одан әрі нығайтуға мүмкіндік береді. Естеріңізге сала кетейік, жалпы АҚШ тарихында кокустар дәстүрі 18-ші ғасырдан бастау алады. Ол кезде кокус қандай да бір саяси мақсатқа жету үшін құрылған болатын. Ал бүгінгі таңда олар АҚШ-тың заң билігінде таралған демократиялық және республикалық топтар бар. Орталық Азия мемлекет басшыларының екінші консультативті кездесуі Өзбекстан астанасында өтеді. Отырыс 27 қарашаға жоспарланған. Тараптар сауда ынтымақтастығы, шекара маңы аумақтары мен аумақтық қауіпсіздікке қатысты бірқатар мәселелер талқылайды. Бұл кездесу Нұр-Сұлтан қаласындағы ядролық қарумен, терроризммен және экстремизммен күрес мәселелері талқыланған Астана клуб отырысының жалғасы болмақ. Ауғанстанның бұрынғы президенті Хамид Карзай Қазақ ТВ арнасына берген эксклюзивті сұхбатында Шанхай ынтымақтастығы ұйымы Еуразияда терроризмге қарсы іс-қимыл жасауда жетекші орынға ие болуы керек деді. Ол сондай-ақ Қазақстанның антиядролық бастамаларына және бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтаудағы рөліне жоғары баға берді. Біз келесі кездесудің жоспарлары туралы, әсіресе ядролық қарудан азат әлем, ядролық қару жарақ қауіпі жоқ әлем туралы қандай ойлар ұсыну керектігін талқылап, пікір алысу мүмкіндігіне ие болдық. Мысал ретінде бір жақты түрде ядролық қарудан бас тартқан Қазақстан Республикасын келтіре кетуге болады. Бұл керемет үлгі, сондықтан ол негізгі талқыланған тақырыптардың бірі болды. Еурокомиссияда Ауғанстан әйелдерін Қазақстан мен Өзбекстанда оқыту бағдарламасының таныстырылымы өтті. Біріккен ұлттар ұйымымен бірлескен пилоттық жоба Еуроодақтың қолдауымен жүзеге асады. Еуроодақ бұл мақсатта 2 миллион евро қаражат бөлген. Таныстырылым барысында Қазақстан делегациясының басшысы, сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко 1000 Ауғанстан азаматын оқыту бойынша алғашқы бағдарлама 2010 жылы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен қолға алынғанын еске салды. Комиссия және Біріккен ұлттар ұйымы қызметкерлері Ауғанстанды қалпына келтіруге Қазақстанның қосқан үлесіне жоғары баға берді. Жалпы еліміз Ауғанстанда медициналық және білім беру орталықтарын салып, жолдар мен көпірлерді жөндеуге 80 миллион доллардан аса қаржы бөлген. В Казахстан уже прибыла первая группа афганских девушек. Ауғанстан қыздарының алғашқы тобы Қазақстанда оқып жүр. 30 адам Алматы менеджмент университетінде білім алады. Бұл бағдарламаның алғашқы кезеңі. Оның жемісін көрген еуропалық әріптестерімізде көп ұзамай бағдарлама ауқымын кеңітет деген үміттеміз. Көрші елдерде оқитын Ауғанстан әйелдерінің саны артып, олар оқудан кейін отанына оралып, елін қалпына келтіруге көмектеседі. За счет Европейского Союза, с тем, чтобы потом возвращаться и помогать восстанавливать свою страну. We work very much with Afghanistan. You have to know that we are the second donor after the US for Afghanistan. Еуроодақ Ауғанстанмен тығыз ынтымақтастық орнатқан. АҚШ-тан кейін бұл елге ең көп қаржы бөліп отырған біз. Бұл ел аймақтық деңгейде бірігуі керек деп санаймыз. Осы тұста Қазақстан мен Өзбекстанның маңызы зор. Бұл пилоттық жоба ұзақ мерзімде ынтымақтастығымыздың тек бастамасы ғана. Біз үш елдің үкіметтерімен келіссөздер жүргізе бастадық және келесі жылы Ауғанстанға көмектің жаңа пакетін бөлеміз деп үміттенем. Бішкекте Қазақстан медицинасының жетістіктері таныстырылуда. Қос республиканың дәрігерлері мен ғалымдары өз тәжірибесімен бөлісу үшін бас қосты. Тараптар медициналық жетістіктер, денсаулық саласындағы инновациялар мен білікті мамандарды дайындау мәселелерін талқыға салды. Елбасы денсаулық сақтау, ғылым және білім беру салаларына бөлінетін қаржыны елдің жалпы ішкі өнімінің 10%-на дейін арттыру міндетін қойған болатын. Ал биыл президент Қасым-Жомарт Тоқаев 2025 жылға дейін денсаулық сақтау саласын қаржыландыру қазіргі 3.2%-тен 5%-ке дейін артатын мәлімдеді. Бұл қаражаттың 60%-ы саланың бастапқы буыны және аурулар профилактикасына бағытталады. Қырғызстандық тарап Қазақстанның тәжірибесіне қызығушылық танытуда. Өйткені технологиялық жағынан еліміздің денсаулық сақтау саласы анағұрлым дамыған. Сондай-ақ мемлекеттік қолдаудың арқасында дәрігерлік қызмет Қазақстанның әр тұрғынына қол жетімді. Жалпы Қырғызстан тұрғындары емделу үшін Қазақстанға жиі қатынайды.
Действительно, многие наши киргизские граждане тоже едут туда. Азаматтарымыз емделу үшін Қазақстанға баратыны рас. Экономикалық жағынан қарасақ, мұның тиімді тұстарда бар. Сол себептен бірге тығыз еңбек етіп, бір-бірімізді толықтыруымыз қажет деп ойлайым. Очень тесно надо работать и взаимно друг друга пополнять. Осындай деңгейде ұйымдастырылған екі жақты шара денсаулық сақтау саласын дамытудың басты бағыттарын белгілеуге мүмкіндік береді. 15-ші қараша Қазақстанда ұлттық валюта күні. Егемендік алған тұста төл теңгемізді айналымға түсіру тәуелсіздіктің басты қадамдарының бірі еді. Қолданысқа енгізілген 26 жылдың ішінде Қазақстан банкноттары мен монеталары сауда-саттық құрал ғана болып қоймай, сонымен қатар мемлекеттің даму тарихының жетістіктерінің айғақтаушысына айналды. Ұлттық валютамыздың алғашқы нобайлары, мұрағат құжаттары тіпті 20-ші ғасырдың басындағы еліміздің қаржы саласының қызметінен хабар беретін тарихи материалдар елорда да ашылған көрмеге қойылды. Экспозицияға біреге экспонаттардан құралған топтамаларда ұсынылып отыр. Наша выставка называется «Тенге – символ независимости». Біз ұйымдастырып отырған көрме тенге тәуелсіздік символы деп аталады. Қазіргі уақытта ол тек жай ғана тәуелсіздікті ғана емес, экономикалық тәуелсіздікті білдіреді. Біздің көрмеде түрлі құжаттар. Мұнда алғашқы теңгенің үлгісінен бастап сувенирлер, сондай-ақ совет кезеңінен қалған материалдар бар. Біздің ойымызша қала тұрғындары мен қонақтарына өте қызықты болады. Я думаю, что жителям и гостям города будет очень интересно. Ақтөбе облысында алтын бұйымдармен жерленген адамның бейіті табылды. Құнды жәдігерлердің арасында бас киім, айна, ат әбзелдері және өзге де ұсақ түйектер бар. Қорымды анықтаған археолог ғалымдар алтыннан жасалған заттардың ежелгі сармат тайпаларынан қалғанын айтуда. Олардың мәлімдеуінше бейіт қауым басшысы немесе көсемінің жерленген жері болуы мүмкін. Бірақ нақты деректер алдағы бірер жылда белгілі болмақ. Себебі қорым сол заманның өзінде тоналған көрінеді. Сондықтан да зертханалық жұмыстар жүріп, құнды бұйымдар музейге тапсырылады. Ал алтын бұйымдарға қатысты арнайы мамандар тиісті жұмыстарды қолға алады. Бізге түскен жәрдігер ол өте құнды болып отыр. Ол бәлкім атын үзеңгісі ма, бір жағы екіншісі сол бас киім болуы керек. Оны қазір біз сол жерден жермен бірге алып келдік. Лабораторияларда зерттеу жұмыстарын өткізуге келіп, оның қандай болған сипатын қалпына келтіріп, біз реставрация жұмыстарын бітіреміз. Для того, чтобы максимально полностью получить информацию, мы взяли это полностью, вырезали вместе с... Енді камералды өңдеу процесінен өткіземіз. Яғни камералды жағдайда зертханада заттарды топырақтар аршиымыз. Қазіргі уақытта топырақ ортасында қандай заттар бар екені белгісіз. Сондықтан рентгеннен өткізіп мамандар қалпына келтіретін болады. Вычищаться золотые изделия. Поэтому пока что там внутри мы не знаем. Будем сейчас рентгенографию сделаем, и потом специалисты будут уже восстанавливать. Қазақстандық дарын Ержан Максим балалар Евровидениесіне дайындалуда. Өнерпаздар жарысы Польшаның Гливице қаласында қараша айының 24-інде өтеді. Халықаралық ән додасында еліміздің намысын қорғайтын Ержан арманнан қалма әнін орындайды. Мамандар оның сахнадағы образында мұқият ойластырып қойған. Әлем тамашалайтын ауқымды жобада Ержан екі костюм киіп шығады. Қазақстандық өнерпаздың номерінде ұлттық нақышқа да орын бар. Дизайн нашего костюма разрабатывал... Костюмның дизайнын киевтік суретші дизайнер жасады. Бір қиындығы сахналық киім Алматыда тігіліп жатыр. Себебі өлшемдер алу үшін Ержанға Алматыға келу тиімді. Дегенмен дизайнер бізге үлгісін жіберіп, өзі қашықта болса да киімнің қалай тігіліп жатқан қадағалап отыр. Рисунки сделал, все как это контролирует процесс даже удаленно. Дарынды өнерпаз Сырым Мүсіреп'тің елорда төрінде жеке екінші көрмесі қалың жұртшылыққа есігін айқара ашты. Аталмыш шара жастар жылына орайластырылып отыр. Өнер иесі өскелең ұрпаққа айтарын өз туындылары арқылы жеткізген. Жаңа көзқарас деп аталатын көрме бір айға жуық жалғасады. 30-дан астам туындының ішінде тек картиналар ғана емес, табандылық, сенім деп аталатын мүсіндер де бар. Мұның барлығын суретші жастарға бүгінде керек қасиет деп санайды. Бұл көрменің негізгі мақсаты бұл өнер шындықтан туындайды. Ал шындық бұл ақиқат. Яғни адам жанының тазалығының арқасында өнер шығады. Өнер тазалықты қалайды. Осындай тақырыппен ұйымдастырылып отырған жоба. Жастарға едәуір үлкен серпіліс беретіндей
және де өнердің бір шеккенін жаңа көзқарасқа, жаңа бағытқа қарай итермелеп көрсететіндей туындылар. Жас мүсіншінің айтуынша, сапалы туындылар адам баласы рухани бай болған сәтте ғана пайда болады. Сондықтан ол өз туындыларын әрдайым ұждағаттылықпен қарайды. Сонымен қатар суретші, өз өнерін бағалаушылар әрбір жұмысынан автордың ойын ұғынса екен дейді.